Отандық өнімдерді қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар жемісін беруде. 40 жылдық тарихы бар Үржар ет комбинаты жеңілдетілген несиенің арқасында жаңа құрал жабдықтар алып, өнім түрлерін көбейтті. Сапасы жағынан шетелдік өнімдерден оқ бойы озық тұрғаны, отандық шұжықтар ешқандай химиялық қоспасыз табиғи дәмге ие. Шалғайдағы шекаралық ауылда жатса да Үржар ет комбинаты 40 жылдан бері үздіксіз жұмыс істеп келеді. Бүгінде мұнда 60 адам еңбек етеді. Кәсіпорын соңғы жылдары мемлекеттің қамқорлығымен желілерді біртіндеп модернизациядан өткізуде. Ет тартатын, шұжық қаптайтын қондырғылар Германия, Австрия, Италия мемлекеттерінен әкелінген. Ең бастысы шикізат сапасы жоғары. Біздің жайылып жатқан жайылыстағы малымыз Тарбағатай өңіріндегі таза табиғи сөлі мол, сондықтан да біздің шұжығымыз сапалы шығады. Ал шетелден келіп жатқан шұжықтардың сапасы жоқ. Неге десеңіз, жайылыстағы мал емес, бір орында тұрып дәрімен емделген мал болғандықтан онда қандай сапа болады деп ойлайсыздар. Сондықтан біздің елбасымыз дұрыс айтады. Отандық өнімді қолдаңыздар деп жатыр ғой. Бас технологтың айтуынша, шетелдік өнімдер көбінесе ұзақ мерзімге сақталу үшін дәрі-дәрмекпен шектеліп өңделеді. Ал мұнда шұжықтың табиғилығына терең мән беріледі екен. Сондықтан болар, кәсіпорын бірнеше рет алтын сапа Қазақстанның үздік тауар байқауларында жүлдегер атанған. Қазір мұнда пісірілген, ысталған деликатес өнімдердің 80-нен астам түрі шығарылады. Қазір біз міне қоймада тұрмыз. Осы жерден шыққан өнім Қазақстанның түкпір-түкпіріне таралып өтіп жатыр. Болашақта 2017 жылы Экспоға тапсырыс түссе, біз сол жаққа апарып сатуға да мүмкіндігіміз бар. Кәсіпорын қазір тәулігіне 3 тонна өнім шығаралады. Болашақта қуатын бірнеше есе арттырып, қазығарта, жалжая сияқты ұлттық тағам түрлерін өндіретін желілер салуды жоспарлап отыр. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Шығыс Қазақстан облысы 24 KZ.